Ақтоғай ауданы Махмет Қайырбаев атындағы жалпы орта білім беру мектебінің баскетбол командасы биік белестерге жетуде. Мәселен, бұл мектеп командалары арасындағы ұлттық лиганың чемпионы атанған. Бірлігі мұғым команданың жаттығу барысын тілшіміз көріп қайтты. Махмет Қайырбаев атындағы орта мектептің баскетбол командасының тарихы тереңде. Бұл спорт турының командасы 90 жылдары құрылған. Содан бері әрқашан биік белестерді бағындырып келеді. Ауыл командалары арасында облыстың 13 дүркін чемпионы. 19 июня защищаем честь. 19 маусым күні обыс намасын қорғаймыз. Мектеп оқушылары арасындағы ұлттық лига сайысы Астана қаласында өтеді. Міне сол жарысқа дайындалудамыз. Біздің ауыл, біздің мектеп обыс намасын қорғайды. Баскетбол санқырлы спорт. Команда мүшелерінің физикалық дайындығы мығым болу керек. Бұдан бөлек ептілік, жылдамдық ойыншылардың бірін-бірі сезіне алуы аса маңызды. Ал шәкірттер бұл мақсатқа жетуге тырысады. Бапкер нұсқауын тыңғылықты орындайды. Баскетболмен айналысып жүргеніме 5 жыл болды. Осы спорт маған ұнайды. Ауылдың, мектептің атын шығару жолында тынбай жаттығамыз. Спортты әрмен қарай жалғастырып, ауылым, мектебім үшін ойнайтын боламын. Спорт тәнді де, жанды да шыңдайды. Ал командалық спорттың рухы тіптен бөлек. Ал Махмет Қайырбаев мектебінің оқушылары елімізге танымал команданы құрып, бірліктерін көрсете білді. Жанасыл Серікболов, Алексей Мехедов, Ақпарат, Ақтоғай ауданынан.